Бүгін Мұхтар Әуезовтың туғанына 124 жыл толды. Осыған орай жазушы атындағы оқу орны театр күнін ұйымдастырды. Бұл күні заманымыздың заңғар тұлғасының әдеби мұрасын насихаттауға үлес қосып келе жатқан оқытушылар Әуезов төсбелгісімен жазушының мұрасын тануда жетістікке жеткен студенттер үздік Әуезовші төсбелгісімен марапатталды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Қазақ әдебиеті классигінің туған күніне орай Мұхтар Әуезов атындағы педагогикалық колледж ұжымы мерекелік шара ұйымдастырды. Жас Мұхтар сол кездегі мұғалімдер семинариясы қазіргі педагогикалық колледжде 1915-1919 жылдары білім алған. Шара барысында аталмыш оқу орнында маман даярлауда 25 жылдан артық қажырлы қызмет еткен оқытушылар Әуезов төсбелгісімен марапатталды. Мұхтар Әуезов біздің оқу орнымызбен тікелей байланысты. Оқысы бізде мұғалімдер семинариясы кезінде білім алып, алғашқы алаш жолындағы қайраткерлік қызметін, жазушылық қызметін бастаған болатын. Біздің міндетіміз осы заманымыздың заңғар жазушысы, қазақ руханиятына, әлем руханиятына үлкен үлес қосқан ұлы тұлға Мұхтар Әуезовтің есімін халыққа таныту, насихаттау. Студенттер Мұхтар Әуезовтың шығармашылық мұрасын танудағы жетістіктері үшін үздік Әуезовші төсбелгісімен, сондай ақ оқудағы үздік үлгерімдерімен, қоғамдық жұмыстардағы белсенділіктері үшін арнайы стипендиямен марапатталды. Үздік Әуезовші болудың жалпы ең басты көрсеткіші ол Әуезов шығармаларын оқу, Әуезовпен таныс болу, сонымен қатар білім жолында үздік оқу, сонымен қатар қоғамдық жұмыстарға және конференция, олимпиадаларға белсенді түрде қатысу. Міне осындай жұмыстарымның нәтижесінде бүгін міне үздік Әуезовші атанып отырмын. Бұл мен үшін үлкен жетістік. Жаңадан өсіп келе жатқан жас ұрпақтарымыздың бәсекеге қабілетті, дені сау болуы осы біздің алдыға буын ағаларымызға байланысты ойлаймын. Және де мен өзі үлгі алатын алдыңғы біздің оқу орнымыздан біткен түлектерден және де кейін қызмет еткен ұстаздарымыздан үлгі ала отырып, мен де кейінгі өзіміздің жас ұрпаққа сондай үлгі беремін деп ойлаймын. Және де қазіргі жас ұрпаққа айтарым, жалқауланбаңыздар, әрқашан көңілді, белсенді болыңыздар. Сонда ғана біздің қазағымыз, қазақ елі биік дәрежеге жетеді деп ойлаймын. Шара соңында Абай театры сахнасында Мұхтар Әуезовтың Абай трагедиясы сахналанды. Бұл спектакльді алғаш рет 1940 жылы режиссер Асқар Тоқпанов қойған болатын. Қойылымда ақынның қалыптасып елісіне араласқан шағы, азаматтық ұстанымы айқын көрінеді. Аяулым Бақытқызы, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы.